арнама қош келдіңіздер. Талдайтын тақырып үстеудің жасалу жолдары. Үстеудің жасалу жолдары. Біріншіден, жұрнақ жалғану арқылы жасалған үстеулерді қарастырайық. Жұрнақтар ша-ше. Мысал, адамша, көзінше. Екіншіден, лай-лей, дай-дей, тай-дей. Мысалғалар қарастырсақ, жекілей, жастай, жібектей, күздей деген сияқты мысалдар. Үшіншіден, дайын дейін, тайын дейін. Мысалдар, тоты дайын, бөрі дейін, түлкі дейін. Төртіншіден, шалық, шелік, жама. Мысалдар, соншалық, мұнша, сонша, соншалық. Бесіншіден, лап-леп, дап-деп, тап-деп. Мысалдар, темірлеп, жаяулап, оңдап. Алтыншыдан, шылап, шілеп. Мысалдар, өлімшелеп, саншылап, бәленшелеп. Жетіншіден, жұрнақтар сын, сін, ан, ін. Мысалдар, кешкісін, жасырын, үстіртін. Сегізіншіден, майынша, мейінше. Жұрнақтар арқылы мысалдар, бармайынша, келмейінше, қоймайынша. Келесі, қары-кері. Жұрнақтар арқылы мысалы, сыртқары, тысқары, ішкері. Үстеудің жасалу жолдары енді түбірге сіңісіп көнеленген септік жалғаулар арқылы. Бар септік жалғау арқылы мысалы бірге, кешке, алға, артқа. Жат септік жалғаумен артта, алда, қапелімде, лезде. Шығыс септік жалғаумен шалқасынан, жүрісінен, дөтеден. Көмектес септік жалғаумен ретімен, шынымен, жөнімен. Үстеудің жасалу жолы енді күрделі туынды үстеулер. Сөздің бірігуінен, кірігуінен. Мысалы, жазды күні, бір талай, бүгін. Ары қарай сөздердің қосарлануынан. Мысалы, енді, күнде, әрең. Сөздердің тіркесуінен, яғни күн ара, күні кеше, ала жаздай деген сияқты мысалдар. Сіздерге пайдалы болды деп сенемін. Назарларыңызға рахмет.